Мереке күні Ақтөбеде бірнеше нысан халық игілігіне тапсырылды. Бұл күні өңірде мектеп, балабақша, ет өңдеу цехы мен үй құрылыс комбинаты өз жұмысын бастады. Сонымен бірге Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы 40 отбасы арендалық пәтердің кілтін алды. Тұрғын үйді пайдалануға беру салтанатынан біздің тілшіміз Ақсәуле Байменшина тікелей байланысқа шығады. Ақсәуле, қайырлы күн. Жағымды жаңалықпен бөлсеңіз. Рахмет, Астана. Бүгін қала бойынша 40 отбасы баспаналы болды. Олардың біразы мына үш қабатты үйге қоныстанды. Қазір пәтер иелеріне кілттері салтанатты түрде тапсырылып жатыр. Кірпішті ауылында орналасқан бұл үй өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы бойынша салынған. Жаңа үйден пәтер алғандардың басым бөлігі жас отбасылары. Бүгін тағы 20 отбасы Батыс 2 ықшамауданында орналасқан үйге қоныстанды. Кезекте тұрғандар құжаттарын әзірлеп, комиссия қарауынан өткеннен кейін кілттерін алып жатыр. Үйлі болғандардың қуаныштарында шек жоқ. Бұған дейін пәтерде жүргендердің көбі бірден көшіп келіп жатыр. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай екі бөлмелі пәтер алып жатырмыз. Өте қуаныштымыз. Елбасымыздың осындай бағдарламасына үлкен рахметімізді айтамыз. Сондай-ақ мынау бүгінгі конституция күнімен барша қазақ халқын құттықтаймын. Барлықтарыңыздың отбасында осындай қуаныштар бола берсін деп тілеймін. Әрине, біздің отбасымызға осындай жеңілдіктер көрсетіп, 6 жыл мінекей қатарда тұрдық. Өте қуаныштымыз. Бүгін сондай-ақ осы Кірпішті ауылындағы жаңа мектепте халық игілігіне берілді. Жаңа ғимаратта 800 оқушы білім алады. Тағы бір мерекелік сый Қарғалы ауылында 320 бүлдіршінге арналған балабақша ашылды. Сонымен бірге бүгін қалада ет өңдеу цехы мен үй құрылыс комбинаты да өзінің жұмысын бастады. Міне, ақтөбеліктер үшін мереке осылай өтіп жатыр. Астана, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Кезек өздеріңізде. Көп-көп рахмет, Ақсәуле. Естеріңізге сала кетейік, тікелей байланыста болған менің әріптесім Ақсәуле Байменшина болатын.